1991 жылдың 28 тамызында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Семей полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойды. Жаңалықтармен таныстырған Жадыра Жұмакүлбай. Әуе толқынында Қазақ радиосы. Арылсын деп басы бақтан атын жарып кесір қоғам қабырғасын қақыраптан жер жексен ағаш орман ала бат күш тасу аттан тамырына балта шауып тағдырыңды тоқыраптан өкінішпен өкпен ала өткен күні басу айтып жыр емесі жиде байым желке керді аты бақтан атым женген ақын елі болашаққа датын айтқан қасиет құт жоғалмайды абай туған топырақтан айбек ол күйін тартып ер болатын шырын айтқан